Ақтөбе облысындағы үш ірі су қоймасының деңгейі қалыпқа келді. Аймақ әкімі орынбасарының айтуынша, қазір қауіп жоқ. Су тасқыны салдарынан 27 елді мекеннің 700-ге жуық абоненті жарықсыз отыр, оның 500-іне қуат беретін уақытша генератор қойылған. Қазір осы жұмыстар бойынша 16 бригада 12 бағытта жұмыс істеп жатыр. Сондай-ақ 206 адамға бір реттік әлеуметтік төлем тағайындалған. Зардап шеккен тұрғындарға 300 тоннаға жуық көмек жиналыпты. Оның 215 тоннасы мұқтаж адамдарға таратылды, деді Асылбек Есенбаев. Зақымданған үйжайлар бойынша су тасқын салдарынан облыста 1087 тұрғын үй, 47 ғимарат пен құрылыстар, 232 аула және 852 саяжай үйлері зақымданған. Су тасқыны салдарынан келтірілген материалдық шығындарды есептеу мақсатында әр ауданның жеке комиссиясы қазір істеп жатыр. 2652 өтініш қабылданып, бағалау жұмыстары жүргізілуде.